Қайырлы кеш. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Қазір, ой, бір минутта, бір екі минутта бастаймыз. Дауыс жақсы естіліп тұр ма сіздерге? Қайырлы кеш. Қазір бір екі минутта бастаймыз. Бүгін бір жүрегі керемет нәрсе қатуға қалжатырмыз. Сәлем, сәлем. Сәлем, сәлем, қалдарыңыз қалай, көңіл-күй қалай? Бүгін демалыстарыңыз қалай өтті? Бүгін не сатып алдыңыздар дейінді? Демалыстарыңызда не сатып алдыңыздар? Мен екі нәрсе сатып алдым. Біреуін әпкемнен, біреуін кішкентай жиенімнен. Сатып алғанда, қазір қызық нәрсе бол. Енді өзім сату саласын қатты зерттеп жүргеннен кейін, көп затты мәніне, мағынасына барып аламды, негізі заттарды. Көп нәрсені біз өзіміз қаламаған күйде сатып алып қояды екеміз. Екінші адамның идеясында, ол адамның айтқан негізгі сөзінде.
Бірінші алған инсайт, сіздерге керемет инсайт. Шындыла, мен негізі көп нәрседе инсайт алып жүрім, сосын соны ішке жасырмай, тыңдаушы құлақ болса бірден айтып тастаймын. Ең бірінші инсайт, мынандай жағдай болды. Өзімнің жиенім, 4-ші сыныпта оқитын жиенім, кішкентай қыз. Сол қыз үйіне барғанда маған көлік алып беруді сұрады. Сосын мен айттым, мен жоқ алып бермеймін деп солай жасадым. Одан кейін көлік алып берші деп сөйтіп жүрді. Одан кейін бұлай жасады маған. Алып бересің бе, алып бермейсің бе емес. Маған көлікті мегадан алып бересің деді бірден. Сосын енді мегада қымбат екен ол да біледі. Маған мегадан алып бересің деді бірден. Менде таңдау жоқ уже. Сосын бір уақытта бір ойнап сөйтіп маған құлақ қағыс қылып айтып кетті. Сөйтіп екінші сөйлескенде мегадан алып бересің деп, сосын үшінші сөйлескенде уже маған былай айтады. Енді кішкентай балалар шынында сатушы ғой, бізде мықты сатушы. Үшінші айналып келген кезде маған бүйтеді, маған үш көлік керек дейді. Маған тойға киетін, оның сосын өлең айтқанында киетін, одан кейін күндіз негізгі тойға киетін көлік алып бері деп өтін жатқан Гулиан кісіне киетін көлік. Үш көлік алып бересің дейді ғой. Сосын мен автомат түрде алдым, бір көліктің өзі жетпейді ма деп қоямын ғой оған. Бір көлік алып беремін, соның өзі жетпейді ма деп қоямын. Сосын мана баста мен оған көлік алып бермеймін деп отыр едім. Енді ананың психологиялық маған жасап жатқан атакасынан енді мен оған қой бір көлік алып беремін деп өзімнің ананың идеясын сатып алып қойғанымды байқамай қалдым да. Сол негізі өте қатты инсайт болды. Маған таңдау беріп жатқан жоқ. Алып бересің деп жатыр, еще мегадан, еще сол бір көлікті алдырту үшін маған айтып жатыр ол. Енді шынында бала ғой, ол өзінің не айтатқанын білмейді, бірақ өте дұрыс жасап жатыр да, маған бірден маған үш көлік алып бересің дейді. Маған мынандай мынадай кетін үш көлік, мен айтып жатырмын оған, саған барлығына кішкентайсың ғой, саған бір көлікті кисеңді саған сол жетеді ғой деп жатырмын да. Оның бәрін сен кім көреді десем, мен жауап тастап жатыр ғой. Шынында кішкентай балалар мықты сатушы екен, психолог екен, біздермен қалай жұмыс жасауды біледі екен. Маған сөйтіп мен қалай көлік алып беремін деп уәде беріп қойғанымды білмей қалдым. Енді уәдемде тұрамын деп. Себебі олар мені сөзбен, сөзімді немді жаңдай алып бермеймін десем де солай сатып жатыр идеясын. Сіздерде де болады ма солай? Біреудің идеясын қалай сатып алып қойғаныңды білмейсің. Баста орышым алып бермеймін деп жатыр едім, сосын келесі сөйлескенде уже қой біреуін алып беремін, біреуінің өзі жетеді ғой деп оған қалай келісім бергенімді өзімді білмей қалдым да. Сол сияқты екінші адамның идеясын сату, таңдауды нені берген кезде жаңағыдай жасау керек екен да. Аласың ба алмайсың ба емес, уже маған алып бересің, еще мынандай түрлерін алып бересің деген кезде адам миына үйіп, жоқ оның ішінде біреуін алсаң да жетеді ғой деп. Сіз өздеріңіз де мысалы байқайсыздар ғой, біреумен сөйлесіп жатсаңыз, мынаны өзіңізге көрсеңіз болады, мынаны мамаңызға алыңыз, мынаны акция кезінде ініңізге алыңыз деп былай 3-4 ұсынған кезде, ой тұра тұршы алдымен біреуін алып алайын, өзім қой біреуін алып көрейін алдымен, соны өзіме пайдаланайын, одан кейін ұнаса уже мамама папама да ала беремін деп ана біреуін де алып қойғаныңды өз өзіңе байқамай қаласың ғой көбін ұсынған кезде ше, қой біреуін алып алайын қазірше деген сияқты. Соны негізі байқайды екенмін да, соны біз көбіне байқамайды екенбіз, инсайт алмайды екенбіз. Кішкентай балалардан әсіресе сатушылықтың инсайтын алмайды екенбіз. Олар тума сатушы болады екен. Соған мен таңғалып келдім. Сол кезде адамдарға, значит, көп нәрсені мынанта деген кезде уже жоқ, алдымен біреуін алайын, көбін емес біреуін алып көрейін деп өзі біреуін сатып алғанын байқамай қалады екен. Бұл жағдай сіздердің де бастарыңызда болған болуы мүмкін осы уақытқа дейін, шынында. Бірақ адам оны байқамайды екен. Қарапайым осындай нені психологияны. Маған осы өте керемет инсайт болды. Менде таңдау болған жоқ. Қой біреуін аламын, біреуін алып беремін деп өзімнің аузымнан сөзімнен ұтылдым. Бұл алған бірінші инсайтым болды. Сіздерге ұнаса былай лайк баса неге жібере кетіңіздер, чтобы сіздермен кері байланыс болып жатыр ма, түсініп болмай жатыр ма білу үшін. Сосын екінші керемет тағы да инсайт болды.
Одан кейінгі жиенім бар, үш жастағы. Үш жастағы жиенімнен мынандай инсайт алдым. Мен жүрген жерімде өзі сатуға қатысты инсайт жинап жүретін адаммын. О, мына керемет құрал екен, маған өзім бойымнан өтті, өзім сатып алып қойдым, өзімді осылай сезіндім, демек басқаға да бұны қолданса болады деп үнемі инсайттарды жинап, техникаларды жинап жүрем. Сол үшін маған айтады, сен базарға барсаң уже біраз инсайт жинап қайтасың деп. Келесі инсайтым алған үш жастағы жиенім. Былай сатады екен әкешесіне идеясын. Қазір балаларда оңы, өзі заманына қарап, заманың күлкі болса таз болып шап демекші, балаларда тура солай жасайды ау деймін осы. Үлкен жағы 4-ші сынып, 5-ші оқитын балалар бір затты сатып алып берген кезде маған мынаны алып бер, мынаны алып бер деп айтады екен де. Сосын атаны айтады екен, о, оған ақша жоқ, жаңдай әпке жезелерім айтады екен, қой дедім саған деген сияқты ұрсып тастайды екен. Ал 3 жастағы жиенім өзіне бір затты алғысы келсе, мысалы ұнап қалса, немесе базарда баратқанда оны ұнап қалса, ол маған мынаны алып бер, мынаны алып бер деп айтпайды екен. Оның сөзін қараңыздар не деп айтатынын. Шіркін-ай, мына нәрсе менде де болса ғой деп айтады екен. Тікелей айтпайды да, ананы алып бер, мынаны алып бер. Шіркін-ай, мына нәрсе мынандай көйлек менде де болса ғой деп айтқан кезде, ана атана ананың сөзіне қалай алып бергенін білмей қалады екен. Сосын соны кеше маған айтып отырды, мынаның идеясын сататын қарыш бізге. Жаңдай деп айтады, сосын ол айтқан кезде папасы еріп, ананың айтқанын бәрін алып берді дейді. Алып береді дейді ана кішкентай қызын айтқанына. Ал үлкен балалар жаңдай уже олар уже мектепке барып ересек болып кеткен, уже мұғалімдер отыр деп ұрсып, уже тиіп тастаған, олар жаңдай тікелей сұрайды дейді да, маған ананы алып берші, мынаны алып берші деп. Ал ана кішкентай 3 жастағы қыз өзінің идеясын ата-анаға қалай сатып жатыр. Өзінің эмоциясын қосып, шіркін-ай деген сөз тауып алып айтқан қарасаңшы, соны айтады, еще сол менде болса ғой деп просто арман ретінде ғана айтады. Сол кезде ата-анасы анаған бүкіл затты алып береді екен. Это супер инсайт. Қазір балалар өте ақылды, и олар өзінің идеясын сатуды, ата-анасына айтқанын істетудің басқа тәсілдерін осындай ойлап жатыр екен, айтып жатыр екен, өткізіп жатыр екен. Сіздерде де осындай инсайт балаларыңыздан алсаңыздар болады. Балдар, баласы бар адамдар оны түсінеді деп ойлаймын. Бұл инсайтқа да түсінсеңіздер, мына белгінің супер белгісін қоя кетіңіздер. Енді өзімде әлі бала жоқ, сондықтан оны түсінбеймін, бірақ өзімнің жиендерімнен осындай әр барған сайын инсайттарды жинап алып қайтамын. Өте керемет инсайттарды. Бүгін супер-супер, мен жағдайым керемет. Сіздермен бүгін біз 3 күндік марафон өткізіп жатыр едік, естеріңізде болса. Марафонның кеше алғашқы сабағын уже өттік. Бұл марафонда негізі әрине менің ақылы курсында да үйрететін өте көп тәсілдер, 20-ға жуық техникалар бар. Мына марафонды не үшін ұйымдастырдым? Көпшілік айтады, неге сіз тегін ұйымдастырмайсыз, тегін бермейсіз деген сияқты. Сосын мен ойладым, осы марафонда мен 8 техниканы айтайын. Өте көп жақсы техникалар жұмыс жасайтын. Бағаға қатысты, жалпы енді сатуды бастап жатқандар қандай қателік жібереді. Сосын бұл жерде ең қызығы, өзім де осы уақытқа дейін пайдаланып соны сатып келгем, бірақ оны керемет техника екенін білмеген, ең үлкен барлық сатушылар жіберетін үлкен қателікті тауып, сол осы оның техника ретіне енгізіп осы марафонға салдым. Онда осы тегін марафоннан үйрене аласыздар. 3 күндік тегін марафон. Оның бірінші сабағы кеше өтті. Көрмеген кісілер міндетті түрде профильде сілтеме тұр. Соған өтіп көріңіздер, немесе дайректке маған номерлеріңіз жіберсеңіздер, сіздерге боттың сілтемесін береміз. Сабақ барады. Ол бірінші сабақта негізгі жаңағы үлкен біздің жіберетін қателіктеріміз, өзіміздің енді бастағандарға керек инсайттар айтылған. Ертеңгі болатын сабақ, одан кейінгі бірінші сабақтың жалғасы, оның бір-біріне байланысып тұр. Бірінші сабақты көрген адам сатуды түсінеді.
Екінші сабақ соған қатысты сабақ, сондықтан да бірінші сабақты көрмегендер, немесе әлі көріп үлгермедік, уақытымыз болмады дегендер көп екен. Сондықтан да бүгін екінші сабақты беріп тастаған жоқпыз. Себебі бірінші сабақты адам көріп, сату туралы түсінігін қалыптастырып, жаңағы барлық сатушылар жіберетін ең үлкен қателікті біліп алу керек адамдар. Содан кейін барып ертең екінші сабақты жіберем. Екінші сабақта бірінші сабақтың жалғасы, ода не айтылады? Екінші сабақта қалай көп сатылым жасауға болады, және үздіксіз үнемі сатылым, ақша өзіне өзі сатылып тұратын техникалардың үш түрі екінші сабақта айтылған. Джо Джерард, әлемге әйгілі сатушы, машина сатуасымен айналысқан сол кісінің техникалары осы екінші сабақта қостым. Кейін оны білгілеріңіз келсе, шында барлығымыз көп сатқымыз келет, және тоқтаусыз біздің қатысуымызсыз сатылым болып жатқанын қалаймыз ғой. Біз мысалы 24 сағат, мысалы 14 сағатында 10 сағат, 8 сағат жұмыс жасаймыз. Қалған уақыттарда біздің қатысуымызсыз қалай сауда бола береді, қалай сатылым жасалына береді өздігінен. Сол техникалар, супер техникалар. Үлгерсеңіздер бірінші сабақты көріп, оны ертең айтам. Ол да алдын бұрынғы сабақтарымда, мына нелерде, вебинарларымда, тікелей эфирлерде, ақылы сабақтарда айтылмаған техникалар. Өте қызық, қарап қатысып көресіздер ертеңге. Одан кейінгі үшінші сабақ барлық сатушыларды, барлық кәсіпкерлерді мазалайтын, тура сол жерден кейінгі қорқатын баға мәселесін қамтыдым. Ол үшінші сабақта, осы марафонда ол үйретіледі. Баға мәселесінің төрт ол жерде үш техникасы тоже. Үш техникасы сол жерде айтылды. Көпшілігіміз баға айтқан кезде шында қиналамыз, қысыламыз, немесе сенімсіздік пайда болады. Және адамдарға өзіміздің бағамызды өткізе алмаймыз. Содан кейін барып олардың ақшасын ала алмаймыз. Сондықтан осы баға мәселесі үшінші сабақта қамтылды. Сату туралы жалпы түсінік, көп сатуға болатын техникасын, баға мәселесін сіздер шешіп болғаннан кейін негізі осы айдың жаңағы мен айттым ғой, сату өнері өзі үлкен бір өнер, и ол өнер білімді игеру керек еді бізге қазіргі заманның білімін. Жаңағы балалар сияқты қазіргі заманның техникаларын меңгеру керек. Бұрынғы нелер техникалар жұмыс жасамайды қазір. Соның 24 түрлі техникасы, жалпы техникалар қосылған общий жүйесі 7 күнге топтастырылған. Менің авторлық жобам сатылым құпиясы деген 15-іне басталады осы айдың. Соған тіркелсеңіздер болады, ол ақылы түрде өтеді. Осы марафон арқылы өткендерге мен жеңілдіктер ұйымдастырам, себебі марафонды өткізген адам, өткен адам түсінеді 3 күндік сабақты өткен. Бірден оған келетіндер жалпы жағы 3 айтылған үлкен мәселені түсінбей қалуы мүмкін. Мен ол сабақтарда мына марафонда айтқан техникаларды, инсайттарды мүлдем олардан бөлек жаңа инсайттар айтылады. Сондықтан да ол жерде толық сатушылық өнердің несін біліп шығуға болады. Техникаларын, құралдарын содан меңгеріп аласыздар. Енді 15-іне одан ертерек сұрап жатыр көпшілігі, бірақ 15-іне дейін басқа да алдыңғы неге үлгермей қалғандар осы неге үлгерсін деп солай жасап жатырмыз. Қазір сіздермен тағы менің 10 минуттай уақытым бар. Сұрақтарыңыз болса, өздеріңіздің сатумен, қандай сатумен айналысып жатырсыз, немесе қандай кәсіпте енді бастағыңыз келеді, қандай кәсіппен айналысып жатырсыз, және осы сату өнерін сала ретінде алғысы келетіндер, міне осыларға негізі арналады сату. Сатушыларға, кәсіпкерлерге, кәсібін енді бастаушыларға, сатушысы барларға міндеттерге ол керек, сатушыларын оқыту керек, или өз оқып алып сатушыларына үйрету керек. Сосын жаңағы осы сату менеджері болғысы келетін жандарға арналады бұл сабақтар. Басқа кісілер шында уақытты жоғалтпай сату қызық емес болса, негізі шығып кете беруге болады. Себебі жаңағы кісілерге негізгі арналған марафондар және ары қарай ақылы курстары бар. Охо, біреулер түркше, арабша жазып жатыр ғой. Мен арабша, түркше түсінбеймін өкінішке орай. Қазақша жазсаңыздар болады. Мен термонаски сатайын деп едім, енді бастаймын. Жақсы, керемет. Термонаски қазір қыстық сезон. Негізгі
ыстық барлық қалаға, барлық әсіресе суық жақтарға өте керек шығар мына дүние. Негізгі көп дүние қазір Инстаграм арқылы, жалпы таргет арқылы, әлеуметтік желі арқылы жарнамалаңыздар. Сосын клиентпен басқа қалаға қалай сатып жүруге болады, ақшасын 100% қалай оған алдыртуға болады, бүгін қалай төлем жасатуға болады, ол техникаларды жаңағы сатылым құпиясынан толық үйренесіздер. Жалпы клиентпен қалай дұрыс сөйлесу керек мәнерлерін. Киім сатумен айналысып жүрмек керемет. Киім осы товар сататындармен айналысатындарға негізі мен өзім жаңа подгузниктеріне сатқан кезде розница және оптом сататынмын. Товар сатқан кезде сол техникаларды оптовиктерді қалай табуға болады, олармен қалай сөйлесуге болады. Соны мен қоса кетейін, мен инсайдер ретінде жазып алайын. Себебі қатысушылар кімдер екенін, мен оқып жатқанда кімдер екенін білсем, сіздерге более көбірек, сіздерге керекті білімдерді қосам. Оптым и розница сатылдым. Техникаларда. Көпшілікке негізі оптым сатып керек шығар. Киім сатумен сервисте Инстаграм сатуға болады ма? Әрине болады. Ол сіздің қызмет түріңіз, сіздің қызметіңіз, ол сіздің біліміңіз, оны да әрине сатуға болады. Сату өнерін енді айналысып жатқандарға әсіресе бірінші осыны үйреніп алыңыздар. Бал сатам дейді. Керемет. Тірдік ол болып жасаумен айналысып жатырмын. Бүгін бірінші клиентпен келістім, ертең жұмысты бастаймын. Керемет. Көпшілігіміз сатқан кезде мынандай нәрселер де бар. Бірінші адамдар кейбір заттарды адам көзімен көрмей, оны ұстап көрмей алмайтын нәрселер бар. Кездеспей бағасын шығара алмайтын нәрселер, мысалы, мебельмен айналысатындар, олар бірінші кездесуді сатады, одан кейін барып кездесу барысында ақылы нәрсені сатады, ақылы өзінің жаңағы қызмет көрсететін мебельдерін сатады деген сияқты. Кейбіреулер көпшілік затты негізі зат болатын болса, қызмет түрі болатын болса, әсіресе оны телефон арқылы сатып жіберуге болады. Ақшасын ол 2 ай алдын басталатын, 3 айдан кейін басталса да 100% алдын ала төлетіп жасатуға болады. Менің соңғы 2 жылым чисто қызмет түрін, осы білім саласын сатумен, енді ең мен қарап көргенім, шынында қызмет түрін сату қиын. Адамның білімін немесе жан қызмет түріне не кіреді? Массаж жасап беру де кіреді, жандай тігін тігуді оқыту да кіреді, жанда қызмет көрсету қалай тағы? Адамның халыққа қызмет көрсету, қызмет көрсетуге, жан уборка жасап беру деген сияқты. Соның бәрі адамның өзінің қолындағы білімі ғой ол, иә? Оны бір затты жасауды біледі немесе миында бар ол білімді. Соңғы осы 2 жылдықта мен чисто қызмет түрін сатумен айналысып келе жатырмын және сондай адамдарды тәрбиелеп жатырмын. Мен одан кейін өндірісті негізі сатқан жоқмын шыны керек. Бірақ товар түрімен негізгі ол менде базарда 2 жылды саттым, сосын онлайн 1 жылды саттым, 3 жылдық тәжірибем бар. Осы қызмет түрі, өндіріс түрі, жалпы сауда қызмет өндіріс саласындағы ең қиыны қызмет түрін сату екен. Қызмет түрін сату не үшін қиын? Себебі адамдар оны я ұстап көре алмайды, я сезініп көре алмайды, я көзімен көре алмайды. Сол ең қиыны сол қызмет түрін сату. Былайша айтқанда мен кейде әзілдеп те айтам, ауа сатамыз деп. Ауаны сатып жүреміз деп. Осы ең қиын екен. Бірақ енді мен 3 жылдан бері осыны зерттеп, осымен айналысып келе жатқаннан кейін қазір маған ең оңайы осы қызмет түрін сату. Тауар сатудан қарағанда, енді тауар сату оңай ғой. Сіздер оны видеомен көреді, суретін көреді, жаңағы заттың өзін бұрын ұстап көрген болады. Ең қиыны осы қызмет түрін сату. Қазір ең оңайы маған қызмет түрін сату болып кеткен. Адамдармен тіл табысып, жаңын сату. Енді соны сіздерге қалай олай кез келген адамға, танымайтын адамға, көрмейтін, білмейтін адамға ақшасын алуға болады, басқа қалада бола ма, басқа мемлекетте бола ма, разница жоқ, ақшасын аударып атады. Соларды сіздерге бөлсем. Толығымен сатылым құпиясы курсынан негізі аласыздар оны, Слезар сантехник. Сіз өзіңіздің қызметіңізді сатасыздар, Айхан. Слезар сантехниктер өзіңіздің қызметіңізді сатасыздар. Қалай адамдар өзінің қызметтерін сатып жібереді, ол салада конкуренция көп болса да. Просто оның сату өнері мықты. Енді барлық адам өзін білікті деп санайды, тәжірибелі деп санайды. Ол жағына разница жоқ. Сол кімнің сату өнері мықты, кімнің рекламасы мықты, кімде клиент көп, сол негізі көбірек сатылым жасай алады. Бағада тұрған шынында ешқандай не жоқ. Енді бағаны қатты автовиктер ғана
былай білмесе, қатты соларға ғана қиын өткізу, негізгі бағада тұрған ешқандай мәселе жоқ, қиындық жоқ. Біз көпшілігіміз ойлаймыз, ең арзан қылсақ біз өтіп кетеді, бәрі менен алады деп. Ол негізі өтірік нәрсе. Ең арзан сатып атқан адамдардан сұраңыз, олардың өзі өз өнімдерін сата алмай жатады. Сондықтан да осы баға мәселесіне мүмкін мен курстың ішінде де тағы да толығырақ тоқталып, қосымша пункттер қосатын шығармын. Психологиялық несін қосатын шығармын, сенімділікті жинауды, адамдар бағаны айтқан кезде сенімді айту тәсілдері үшін алдын ала дайындық нелерін қосайын шынында. Бағаға тағы қосымша техникаларын. Так, набор кілттер сатамыз. Жақсы, бұл товар сатумен айналысасыз е? Шыны керек, сату өте оңай. Сатудың просто формуласын біліп алсаңыздар болғаны, техникасын біліп алсаңыздар болғаны. Кез келген өзіңіздің айналысып атқан нәрселеріңізде негізі сіздерге қазір жүр оңай қой оларды жасау е? Немесе жаңағы товарды сату себебі сіздер онымен уже айналысып жүрсіздер. Үйреніп кеткеннен кейін оңай болады. Тура сол сияқты сатудың да техникаларын үйреніп кеткеннен кейін сіздерге ол оңай болады. Бастапқыда қиын сияқты көрінгенмен кейін негізі оңай болады. Кез келген адам оны үйрене алады. Авуши фрукты доставкамен до дома айналысайын деп едім. Авуши и фрукты доставка до дома айналысайын деп едім. Бұл негізі мына айналысайын деген едім, мына саламен айналыссам болады ма деген сала таңдаудың тобына қойылатын сұрақтар. Негізі мен сала таңдап бермеймін және ол жағынан негізі біліктілігім жоқ. Оны сол саладағы тәжірибесі бар адамнан сұрау керек. Оны қалай зерттеу, тестілеу, алдымен ақша салмай тұрып тестілеу жолдарын үйрететін адамнан оны сұрау керек. Бізде ұланы негізі оны айналысатқан. Осы қызмет сатуды үйрену керек. Курстың бағасы қанша? Курстың негізі түрлері көп болайын деп тұр. Негізі осы уақытқа дейін айналысып келе жатқан 5000 теңгелік бар. Негізгі үйрететін сату өнерін, одан кейін оған орындар қалған болса сіздерге. Одан кейін жеке үйренетін курс бар 20000 теңге, сатушыларды үйрететін курс бар 30000 теңге. Бөлек тек қана күмән мен возражениемен жұмыс үйрететін курс бар 10000 теңгелік. Сол сияқты негізгі категорияларына бөлінеді. Оның ішіндегі сізге именно қайсысы керек, қайсысы өзіңіздің жаныңызға жақын, соны өздеріңіз таңдай аласыздар. 3 күн ішінде біздің өзі сайт дайын болады. Сол кезде соның ішінен өзі таңдап өздеріңіз уақыттарын несін көресіздер. Кімге қайсысы ыңғайлы, бағасы ыңғайлы содан көреді. Қайсысы керек соны. Сатылым құпиясы, соны айттым. Жеке сабағыңызға қатысыңыз, жеке сабағыма қатыса аласыздар әрине. Так, мен Павлодар қаласынан боламын. Енді бізде заводтың түр-түрі бар. Енді соларға қалай ұсыныс жасасам болады объемді жұмыс ретінде. Сіздікі қызмет түрі ма? Немен айналысатын едіңіз? Так, ең оңай жолы бар. Қазір оны барлықтарыңызға айтайын, өз ұсыныстарыңыз нелеріңізді, әсіресе осы қарап отырғандар. Мына кісінің сұрағы өте жақсы сұрақ. Мейлі қызмет түрі болсын, мейлі өндіріс түрі болсын, мейлі товар түрі болсын, иә, өзіміздің өнімізді екінші компанияға барып немесе жаңа зауыттарға барып қалай ұсынамыз, қалай өзіміздің заттарымызды жаңа екінші адамға айтуға болады, иә, сол нені сұрап жатыр. Өте жақсы сұрақ. Сіздерге ең жеңіл, ең оңай түрін айтып берейін. Оны жасаудан алдын, жаңа барудан алдын сіздерде мынандай дайындық болу керек. Сіздерге айтайын ба? Сіздер тыңдап отырсыздар ма өзі? Бізге сату жеңіл болу үшін біз мынандай нәрсені өзімізге дайындап қою керек біз. Дәмін татып көру деген нәрсені. Лид магнит деп айтады, ненің тілінде, бизнес тілінде, енді бизнес тілінде емес, сіздерге қарапайым тілде түсіндірейін. Әлі кәсіпке айналысып қаятқандарыңыз да бар шығар араларыңызда. Ол үшін былай жасаңыздар. Өзіңіздің өніміңіз бар, иә, керемет.
өзіңіздің өнімдеріңіз бар. Енді осы өнімді екінші адам, сізді енді бренд емессіз, әйгілі не емессіз, жаңда әнші емессіз, бәрі білетін, бүкіл Қазақстан білетіндей жаңда не емеспіз, сондықтан енді өзіміздің кәсібімізді жақсы айналсын сатын түрімізге сенімдіміз, соған қосымша тегін осыны татып көру үшін, дәмін татып көру үшін тегін кішкентай бөлікті беру керекпіз. Оны енді бизнесте шында лид магнит деп айтады, лид магнит беру керекпіз. Оны берген кезде адам жаңағы сіздің мысалы торт жасайтын болсаңыз, торттың дәмін алдымен адамға көрсетсеңіз, бір күн соғын деп көрсе, дәмі ұнаса, түрі ұнаса, онда ол кісі заказ береді. Болмасам сырты бәрінде әдемі, оны қалай таңдайды жеп көрмесе деген сияқты. Сол сияқты, мысалы қазір машина сатуда да сондай тегін нәрселер ұйымдастырып қойып отыр. Машина сатуда ең соңғы үлгіде қазір Lexus Camry-лерді сатады, барып сұрап көрсеңіздер болады, олардың өзінде бір аптаға тегін айдап көруге рұқсат сондай нелерін ұйымдастырып жатыр. Ең қымбат машина қайсын, соны естідім, солай айдап көреді, адам сезінгеннен кейін уже анадан түскісі келмей қалады, бергісі келмей қалады. Сондай нәрселені ойлап тауып сондай жасап қойыңыздар. Егер сіздер курс ұйымдастырсаңыздар да, мысалы мен сіздерге тегін қанша зат беріп жатырмын ғой, YouTube-та да, марафонда да тегін нәрсені алып, сізде дәм татып көрулеріңіз керек. Екінші адам көру керек. Сіздің массажист болсаңыз, мысалы сіздің массаж туралы бір қалай адам өздігінен бетіне массаж жасап пайда алады, соны түсіріп видеоролик ретінде екінші адамға беру керексіз. Біліктілігіңізді бересіз, ана адам соны қолданып көреді. О, мынау күшті нәрсе үйретеді екен ғой. Мынадан мен үйреніп, өзім де жасап көрдім, мен де жасай алады екен онлайн болса да. Дейді арғы жағарай ақылы курсына кіреді. Тура осы сияқты өзіңізге тегін лид магнит дайындап алыңыздар. Сосын біреуге ұсынған кезде айтасыздар, осындай нем бар ақылы. Жақсы алдымен көрейін десе, міне көр, менен дәмін татып көр алдымен, міне тегін мынаусын, егер ұнаса ақыл затты аласың. Смело солай айту керек та, мысалы мен де айтып жатырмын ғой, тегін мені көріңіздер, ұнаса ары қарай қатысыңыздар, ұнаспаса қатыспай ақ қойыңыздар деген сияқты. Ол жерден адам сіздің біліктілігіңізді, қалай түсіндіретініңізді, сізден қалай үйренетінін бәрін көріп алады. Значит, адамға ұнаса ары қарай қатысады. Ұнамаған адамды ешкімді зорламаймыз деген сияқты ғой, қинамаймыз, иә. Біз көбіне бүйтеміз, ақылы затты мысалы алып келеміз де, осыны ғана сатып ал дейміз. Ал ол айтады, қане мен оны көрейін алдымен дейді. Біз оны тегін көруге, мысалы ашып беруге бермейміз де, қиналып қаламыз, сосын отказ алып қайтамыз. Мысалы ақылы затты ұсынасыз, оны алмаса тегін затыңызды ма дәмін татып көр деп ұсынасыз. Тегін затты дәмін татып көреді де, ақылы затыңызды сосын алады. Это күшті техника, тегін нәрсені ұйымдастырып қою. Дәмін татып көреді, сосын ақыл затты сатады. Яғни бірінші сатушылар ақыл затты сатса, оны алмаса тегін зат береді, тегін заттың артынан қайтадан ақыл затты алу. Бұны ұлы компаниялардың барлығы жасап қойған. Ал біз неге жасамасқа? Кәсібіңізді енді бастап атсыз ба? Тегін жаңдай нәрселер дайындап қойыңыз сізде. Мысалы Декола компаниясын ашылған кезде аяқ киім сатуға соны ойладық біз. Адамдарға тегін не нәрсе берсек болады? Онда оларға былай жасайық. Қалай аяқтың есін шығармауға болады, қалай қымбат аяқ киімдерді күтуге болады, сонда видеолар, материалдар жинап, қазақ тіліне аударып, соларды адамдарға бере бастадық. Оларға ол ұнады да, одан кейін барып біздің уже ақылы аяқ киімдерге заказ беріп, мына компания серьезный екен, пайда көргенін көргеннен кейін екінші неге өте бастады. Тура осы сияқты сізде өз кәсібіңізге тегін лид магниттер дайындап алыңыз, сатуға қиын болмас үшін. Ал жаңағындай заттарға, компанияларға, ірі компанияларға барған кезде ұсынысты бірінші бүйтіп айтасыз. Осындай немен айналысамын, міне алдымен біздің проектілерімізді жасаған жұмыстарымызды көріңіз, сосын міне дәмін татып көріңіз, бізбен бір күн жұмыс жасасыңыз, или мынаны затты көріңіз, сізге ұнаса ары қарай біз бағасына келісіп сізбен компаниямен жұмыс жасаймыз. Тура солай айтсаңыздар, кез келген компания алдымен жасап көреді. Тағы бір мысал келтірейін, сайт жасайтындарға мынандай не ойлап таптық. Давайте былай жасайық. Сайты барларға да, даже сайт жоқтарымыз, сайты барларға да сатайық, сатып көреген сатушымыз ғой деп солай жасадық та, оларға былай айттық хабарласып. Давайте сізде сайтыңыз бар екен, сізге қанша лид алып келіп жатыр? Сізге конверсиясы жақсы болып жатыр ма? Сайттың міндеті
клиент әкелу ғой, сізге жұмыс жасап жатыр ма, жасап жатқан жоқ па? Жасап жатыр, қанша процент? 3% қазір жұмыс жасап жатыр. Біздің сайт сізге жасап берейік, гарантия береміз сізге 66%-дан жоғары конверсия көрсететіне деді. Ол айтты, неше себе саған сенбеймін деді. Сосын біз оларға бүйтіп айттық, давайте біз жаңағы ақылы нені жасап жатырсыз ғой, ақыры сізге негізгі мақсат клиент келу да, ол жерден сайт арқылы. Иә деді. Жақсы, ақыры оған бұрынғы жұмыс жасап жатқан адамыңызға ақша төлеп жатырсыз ғой, иә төлеп жатырмыз. Давайте сізге бірінші біз сайттың тегін нұсқасын жасап, бізде реклама жіберіп, сізге клиент әкеліп көрейік. Ол да жасай берсін, біз сізге тегін жасап көрейік. Егер біз сізден екі есе одан клиент алып келіп, жаңағыдай жасайтын болсақ, біздің сайт сізге клиент әкелетін болса, онда біздің ұсынысыңызды өзіңіз қабыл алсаңыз болады, өзіңіз шешім қабылдасаңыз болады деп едік. Ана кісі сразу келісті. Қате оның 2 жылдан бері өзімен бір былай жұмыс жасап жүрген адамы бар, бірақ біздің жаңағы ұсынысымыз оған өтіп кетті да, давай алдымен тегін жұмыс жасасып, ана сайтты жасайтыныңызбен салысып көрейік. Егер біз одан жеңіп тұрса, біздікі одан көбірек клиент әкелсе, біздікімен жұмыс жасайсыз деп едік. Бес проблем келісті. Бес проблем. Бұрын істеп жатқан жұмысындағы адам не болсын, бізге давай оны сендер де бастаңдар. Сендерге де сайтты алдымен жасатып көрейін деп жаңағыдай өтіп кетті да. Супер ұсыныс, иә. Оған шынында нәтиже керек қой. Кімге жасатқанда какая разница адамдар, кіммен жұмыс жасаса да сіздің саныңызды какая разница, кімнен үйренсе де оларға разница жоқ. Адамдарға результат керек, оларға нәтиже керек. Себебі олардың уақыты кетіп жатыр, олардың ақшасы кетіп жатыр. Кім оларға выгодно приложение жасай алады, оларға көбірек басқалардан қарағанда пайда келтіре алады, соныкі өтіп кетеді. Қазір сондай заман. Шынында қазір сондай заман. Жаңаларды көрген кезде біз өзіміз шок болып, мәссаған мына техникалар страшно жұмыс жасайды деп. Супер да? Супер ма? Супер болса, мынандай лайкты жіберіңіздер, сіздердің көрейік. Өздеріңіздің кәсіптеріңізді қалай сатуға болады, қалай тауарларыңызды ұсынуға болады, бұл негізгі идеялар. Супер ма, достар, айтыңыздар шынында. Егер болмаса, әрине, налайтты жібере беріңіздер, мен оны түсінем. Себебі жаңағы біздің істеп жатқан техникаларымыз, айтып жатқан сөздеріміз өзімізге деген 100% сенімділік адамдарға өтіп кетіп жатқан кезде, олар ақшасын без проблем аударып жатқан кезде мен шок болдым. Неге мынаны барлық қазақ білмейді? Неге осыны Қазақстанның сатушылары білмейді? Неге біздің кәсіпкерлер білмейді? Неге олар да клиентін жоғалтып жатыр? Неге олар табысын өсірмейді деген келді, сосын ағай ұрысты маған, неге өзің ғана сатып үйреніп алып жүрсің, басқаларға үйретпейсің, неге бүкіл Қазақстанға үйретпейсің, олар да сатуды үйренсін деген кезде мен осыдан бір жыл алдым бастадым. Оны білсем де бұрын үйретпей жүредім. Басқалар да сатуды үйреніп алады, олар да көп сатып кетеді деген қызғанышым менде де болған. Содан кейін ағай айтқаннан кейін, өзімнің ниетім бәрін дұрыстағаннан кейін, қазір бір жылдан бері қаншама адамға сатуды үйретіп келе жатырмын. Олар да сіздерге естіліп жатыр ма? Мен айтып жатырмын жаңа негізі біреу звондап қалды ма? Енді шынайы өздеріңізге осындай лид магнит жасап алуларыңызды сұраймын. Өздеріңіз қаласаңыздар, шында осындай нәрсе ойлап тапсаңыздар болады. Тегін нәрсе алдымен татып көруде. Керемет қой. Ато сатуға қиналып қаласыздар өздеріңіз. Ол отказ берген кезде. Менің жұмысыма келетін керемет тәсіл екен, рахмет сізге дейді. О, керемет. Бір кісіге болсын пайдалы тиген болса, қуаныштымын. Негізі барлық бизнеске осыны жасап алуға болады екен. Так, жақсы, мән бермеңіздер. Мен көп нәрсеге негізі мән бермеймін. Сіздер де уайымдамаңыздар, менде бәрі супер. Так, жақсы, менің уже уақытым бітті. Сіздермен ертең уақытым болса, ертең тағы да тікелей эфирге шығып
пайдалы сатуға қатысты нақты жұмыс жасайтын, жұмыс өзімнің жұмыс жасаған техникалармен бөлісуге тырысамын. Ертең уақыт тапсам, ертең шығамын. Болмасам, арғы күн шығамын. Осымен уақыт бөлгендерің үшін рахмет. 40 минут уже уақытымыз өтіп кетті. Уақыттың қалай өткенін білмей қалдым. Көріп тамашалағандарың үшін рахмет. Сіздерге пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе жүріңіздер. Ең маңызды сатылым құпиясының, марафонның, телефонмен сатып үйрену марафонының міндетті түрде қатысып көріңіздер. Бірінші сабақ неде ботта тұр, тіркелмесеңіздер жекеме жазыңдар жіберем. Екінші сабақ оның ертең болады. Кепешіне сатуға көмек қажет. Кез келген затты негізі сатуға болады екен. Енді көрбатысуға ауа сатуға болғанда енді кез келген затты сатуға болады. Марафонның бірінші сабағына рахмет. Керемет, марафонның сабағын көріңіздер. Бірінші сабақ өте барлық адамға керек нәрсе айтылған. Басын көре алмадым, толығымен қазір сақтап қоямын, сол жерден көріп алыңыз. Супер, супер. Жақсы, кездескенше. Сау болыңыздар. Біз жаңа қандай өлеңмен бастап едік? Мен қазақпын ба, бастадық па? Бәйгемен аяқтайық онда. Сабақты сақтаймын, қазір сақтап қоямын. Бүгінгі эфирде де, егер қаласаңыздар, қайта көріп шығыңыздар, өте көп инсайттар айтылды. Жиенімнен алып келген инсайттар айтылды. Одан бөлек көп деген сұрақтарға жауап бердім. Сау саламатта бақы, я сау болыңыз, телефонмен сату қиын болып тұр, бізде жүз сатамыз. Үйренеміз, телефонмен сатуды үйренеміз. Марафонға қатысыңыз, сол жерде үйретіп жатыңыз. Сау болыңыз.